Адамшылығы істі бастағандығынан білінеді, қалайша бітіргендігінен емес. Көңілдегі көрікті ой ауыздан шыққанда өні қашады. Хикмет сөздер өзімшіл наданға айтқанда, көңіл уанғаны да болады, өшкені де болады. Кісіге білімне қарай болыстық қыл. Татымсызға қылған болыстық өз адамды бұзады. Әкесінің баласы адамның дұшпаны, адамның баласы бауырын. Ер артық сұраса да азға разы болмады. Ез аз сұрар, артылтып берсең де разы болмас. Өзің үшін еңбек қылсаң, өзі үшін оттаған хайуанның бірі боласың. Адамдықтың қарызы үшін еңбек қылсаң, Алланың сүйген құлы боласың. Ғайсаны дарға асқан, Сократқа у ішкізген, Йонна аркты отқа өртеген. Кім? Ол көп. Демек көпте ақыл жоқ. Ебін тапта, жөнге сал. Адам баласын заман өсіреді. Кім жаман болса, оның замандасының бәрі виноват. Мен егер закон қуаты қолымда бар кісі болсам, адам мінезін түзеп болмайды деген кісінің тілін кесер едім. Дүниеде жалғыз қалған адам, адамның өлгені. Қапашылықтың бәрі соның басында. Дүниеде бар жаман да көпте, бірақ қызық та, ермек те көпте. Бастапқыға кім шыдайды, соңғыға кім азбайды. Жамандықты кім көрмейді, үмітін үзбек қайратсыздық. Дүниеде еш нәрседе жоқ екені рас. Жамандықта қайдан баяндап қалады дейсің? Қарық қалын, қатты қыстың артынан, көгім мол, жақсы жас келмеуші еді. Ашулы адамның сөзі аз болса, ыза қуаты артында болғаны. Егер аузынан қарақан ағызса, домбыт мақтаншақ, я қорқақ. Қуанбақтық пен бақмастықтың үлкені, мұнан бір кісақ, кіндігін ашпайтұғын ақылы бойында қалады. Егер ісімінсін десең, ретін тап, биік мансап, биік жартас. Ерінбей еңбектеп жыланда шығады, екпіндеп шып қыранда шығады. Жікшіл елі жетпей мақтайды, желөкпелер шын деп ойлайды. Бақпен асқан патшадан, меймен асқан қарадық, сақалым сатқан кәріден, еңбегін сатқан балаздық. Дүние үлкен көл, заман соққан жел, алдыңғы толқын ағалар, артқы толқын інілер. Кезекпенен өлінер, баяғыдай көрінер. Тоқ тіренші адам салтаны, қарекетсіз сопа монтаны. Жаман дос көлеңке, басында күн шалса, қашып құтыла алмайсың. Басында бұлталса, іздеп таба алмайсың. Досы жоқпен сырлас, досы көппен сырлас. Қайғысыздан сақ бол, қайғылыға жақ бол. Қайратсыз ашудыл, тұрлаусыз ғашықтыл, шәкіртсіз ғалымдыл. Бағың өскенше тілеуіңді елде тілейді, өзіңде тілейсің. Бағың өскен соң өзің ғана тілейсің. Бұл эстафетаны Нұр Сұлтан қаласының барлық мектептеріне жолдаймыз!